Дымдастырып диярмейміз ғой енді. Мына жиналғандарға көп рахметімді айтамын, молодец. Қуанып жатыр. Олар алла болса 5 жылдан кейін жиналамыз ба, 10 жылдан кейін жиналамыз ба, осылай тек келісе берсек, басқан болса. Тек шақырғанда келе қойсаңдар болды тек. Рахмет бәріне. Рахмет сізге де көп-көп. Жаңа Алима деген айтып кетті ғой. Алима дейді. Баяғыда Құсайдың көмесі постоянно паровой айтпайды. Бізде ойлайтын келесі сөзі совхоз мектебінде оқыған. Ал енді келесі сөзді Бижан беріп, Аманғазыұлына берейік. Орал қаласының тұрғыны. Жұмеев Шерик. Класстастар, қазір сыныптастар дейді ғой. Міне бәріміз Қазақстанның әр кетсе Ресейден осылай бүгін мерекелік күнге мектептің соңғы қоңырауына қатысып бәріміз осылай ұйымшылдықпен осылай жиналып жатыр. Көптен бері келмеген осында мысалы мына мектептермен Желкен түсіреміз бе сен дұрыстау түсір? Алған жаңа көріп жатырмын. Үйе. Бәріміз осы мектептен осы 30 жыл бұрын түлеп шыққанбыз. Қазір міне басымыз қосылып, әрқайсымыз ата-ана болып деген сияқты бала сүйіп, немере сүйіп жатыр алды. Осындай қуаныштарда жақсы жағдайда кездесіп жатыр. Өте қуаныштымын. Осындай кездесулер бір-бірімізді сыйлап, осылай келіп жатыр деп ойлаймын. Енді келмей қалған кісілердің енді әртүрлі себептері болар. Дегенмен де жаңа 10 жыл бірге оқығаннан кейін бәріміз осылай бірге жүріп, өмірде бірге сыйласып, қолымыздан келген көмегімізді аямай бірімізге жаңа осылай жүрсек, мен ойлаймын, өмір сүру қазіргі кезде өте қиын ғой. Если бірге жүріп, бірге жұмыс жасап жүрсек, өмір сүру оңайлатуға болады деген сенімдемін. Себебі біз өзіміз мына Оралда азын-шоғын класстастарымыз, Майра, Айсұлу, Күндафис, Тимур, арамызда енді Мұсағали Серікбат, ол кісі қазір бір жағдаймен келмей қалды. Осы түрде бесеуміз Оралда араласып жүргенімізбен қуанышымызда, қайғымызда бірге өткізіп өте жақсы. Бір үлкен қуаныштарға, қайғыларға класстастар келіп жатыр дегенде бір жеңілдік қаласын. Оның талайлары басын тұтқан ба, сондықтан бізде ел қатарлы класстастарымыз бар, бірге оқыған. Сондықтан сол әрқайсысы осы қиын жағдайда бірімізге көмегімізді тигізіп, себебімізді тигізіп, осылай жиналып жүре берейік. Осылай осы мектебімізге келіп жатып, мектеп бұрынғы сол өзгермеген, сол қалпында тұр. Біздер сол 30 жыл бұрын жаңа отырған мектебімізде парталарда отырып, сабақ өтіп сияқты. Бәрімізге көріп жатқаныма өте қуаныштымын. Осы кездескеніміз ұзаман болсын. Бір-бірімізбен хабарласып, сөйлесіп, қазір Құдай емес, техниканың дамыған уақыты, телефондар бар, Құдайға шүкір. Сондықтан үзілмей хабарымыз осылай тек хабарласып тұрайық, аман болайық, сау болайық. Тек балаларымыздың, ұлдарымыздың қызығына жүрейік, ойларына дейін бөліп. Рахмет мынаған. Кеше түрге қалай дайындалып едім. Молодец. Сен шапай жүрмей ме? Ал енді осы жағасын бір түлеу несіне айтып береген тоже. Қазақша айтты бұл жерде. Так, оқушылар тынышталыңдар енді, Құттай тынышталыңдар, сабақ аяқтауға жақын мүмкін. Қасайын сері, Құттай шыдашыш. Қазір міне сабақ бітейін деп жатыр. Қоңырау қазақ қалды. Енді мына келесі, осы жерде мына осы Аралтөбе орта мектебін осыдан 30 жыл бұрын түлеп ұшқан түлектері А класы мен Б класы қазақ класында оқыған, яғни ол қыздары отыр. Сол бізбен бірге орыс класында оқыған, В класында оқыған, орыс класының өкілі біздің класстасымыз. Қазіргі кезде біздің күйеу бала ғой да? Күйеу бала бар ғой? Күйеу баламыз біздің қазіргі таңда ұл қыз өсіріп жатқан. Бүгін міне осы Аралтөбе орта мектебін біз 30 жыл бұрын бітіріп шықсақ, бүгін бұл Марқабамен Жанболаттың қызы
осы мектепті жаңа тамамдап бітіріп жатыр да. Солай ғой. Сол мерекелеріңіз құтты болсын, қуаныштарыңыз аман болсын. Жаңа қыздарың армандаған жаңа мамандығына түсіп, аман есен сіздерді қуанта берсін. Енді келесі мына сабақтың айту кезеңін енді жаңа бәріміз қазақша айтып жатырмық. Енді келесі сабақты жаңа орысша жалғастырайық деген жаңа не бар? Тілеміз жатыр, енді келесі сөзді Жанболатқа береміз. Жолдығұлов Жанболат Ұлықпанұлына. Оғалейкум. Алла деп рахмет өздеріңізде. Мен ертең барам қалаға, мен бүгін ауылда жүредім. 30 жылдық қой, 30 жылдық. Рахмет, ертең хабарласам. Рахмет. Ama sonra birinin sağ olsun, başına olmasın. Bu işte hoşuma ben ayıramıyorum. Ben bana olmalı. Ama sonra bizde ya bir kuvvet bekliyor. Allah söylüyor. Біздің бұл кісі мұғаліміміз осыдан 30 жыл бұрынғы жас кезіндегі Жайдаш Бекердей Амангелді қызы. Көргенсілер талмай қалып жүрер. Так, құрметті сыныптастар, енді қазір бәріміз жиналып, мына жерге бір естелік фотоға түсейік, партаға отырып бәріміз жиналып дейік. Енді қазір тыныш оқушылар құтты ұштаңдаршы. Қасайын сүйріп пен, насыр құсайын екі өттік. Тентек болалайыз. Құрмет сыныптастар. Атшыңызың бар? Білмейді? Қочысыңыз? Құрмет сыныптастар, енді міне бүгін біз осыдан 30 жыл бұрын отырып өткен биология пәнінің кабинетінде отырмыз. Енді бүгін мына осы Аралтау орта мектебінің мұғалімі, Аралтау орта мектебінің жаңа мұғалімі өкілі Гүлмира Молдағұловнаға тілек айтуға сөз керек деп жатырмыз. Сіздің тілегіңіз? Жақсы, енді түсірмей қойыңызшы. Енді ұлдас деп айта болады, ертең жолдасым құрдас, олдасындай осы 30 жылдың қайретін бұлдырды. Солай өледі ғой енді. Сосын құрдас деп айтуға болады. Енді өте қуаныштымыз, сіздер келіп осы негізі мына мектептің тарихында мен 23 жыл жасап сонда осы мектепте, осында деген бітірген оқушылар керек деген бірінші естіп тұр. Соған қуаныштымыз. Біздер мына тарихта қалады ма, тарихта? Встречалар жасайды, бірақ жаңағы мектептен тыс көбінесе сөйтіп жасайды. Біздер орысша классқа кішкене жақынбыз сіздердің. Омар, Андрей дейтін класстастарымызбен біз бір компания әлі араласамыз солармен. Олар да осы встреча жасайын деп жатқан сияқты, бірақ қалада деп Жанболат еді ғой. Енді мен жаңа жолдасыммен бармай қалған себебім біріншіден мектеп бітіріп жатырған, сосын айтамын ғой, негізі бізге қызық емес қой енді. Біздер ол класста оқыған жоқпыз. Бір ауылдан болсақ та кішкене өздері болған, кішкене еркіндеу болған жақсы болар деп алдынан бір жыл бұрын жиналғанда айттым. Бармай қояйыншы, өздеріңіз барып сол класстастарымен кездесіп қайтып сосын кішкентай қызымды алып кетті. Кездесуге оларды да бұлдырды орта мектебінде сол жаңағы. Кім, бейбіт па жолдасыңыз? Кешіріңіз. Жиналып кездесіп тұрған жақсы ғой. Сол жаңа шынымен ойлап жатырмын, менің де жаңа бітірген классым осы кездесіп 5 жыл сайын, 10 жыл сайын кездесіп тұрса жақсы болар еді деп сендерге қарап, енді жақсылықтың бастауы деп ойлаймын. Олар енді уже көрді ғой бұрын. Қандай жақсы екен. Бұрынғыларда көрген жоқ. Сендерге денсаулықтарыңызға мықты болсын, балаларымыздың қызықтарын көріп, енді кейбір көбіміз танимыз, Берікті жаңа танып жатыр, Салданатпен жұмыс болды. Дұрыс. Енді тек жақсылық дейміз сіздерге. Өте жақсы бастау деп ойлаймын. 30 жылдан кейін болсын, жаңа кездескенде осындай жаңа балдар қарап тұрып, біздер де 30 жылдан кейін ағайын аламыз екен деп айтады. Солай біздер баладан жас қой бәрі.
Рахмет. Қалай батысыңыз да? Рахмет. Біз риза болып жатырмыз. Сосын жаңағы мына кабинетті енді меңгерушісімен болғанменен жаңағы мархаба мен деп айтып жатырмын бастығы негізі. Сосын өзіміздің кетіп жатырмыз мархаба жаңағы кіре қойыңыздар енді кабинетке. Туған жеріңіз тек жақсылықта кездесіңіз. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Осындай мұғалімдер көбейе берсін. Осындай мұғалімдер болған жақсы емес пе? Ақылы мұғалім екен негізі. Жолдасы жібере қойып сұрады. Баяғыда Айта шығармайды. бізде баяғыда бірінші класстан ергенде практикант Құрметті сыныптастар. Құрметті қазір. Құптай. Дүжмейіп. Тынышталыңызшы. Енді мына біз мектеп қабырғасында отырдық қой. Осыдан 30 жыл бұрын жаңа еске алып кеткен. Сондықтан мен айтқым келеді, осы жерде жаңа мана сөзімді айтып кеттім ғой. Қазіргі таңда әлі осы арамызда жүрген, және арамыздан өткен жаңа ұстаздарымыз бар. Сол кісілерді еске алып, бәріміз өмірден өткен. Сол 1 минуттық бір үнсіздік жарияласақ, қарсы емеспін. Тұрып. Өмірден өткен 4 класстасымыз бар ма жаңағы? Иә, 4 класстастарымыз бар. Рахмет. Енді жаңа еске алып отырық қой, енді сондықтан сол кісілер жаңа өмірден өткен 4 класстасымыз бар дейді. Олар жаңа Құбашев Серік, Кенжеғали Берген, Молдаш Талғат, Қожан Мұқлас, және мұғалімдеріміз айта беріңдер. Жарылғасов Ораз, Қуатова Ағзия, Исказиев Беркіт, Ұстағали Опа, Хамидуллин Сағидолла, Шыманов Рысбай, Қажымқан ағайдың фамилиясы мен? Қажымұрат ағай. Қайтыс болды? Қажымұрат ағай. Математика пәнінің мұғалімі Қажымұрат ағай. Бомбарды көйлектің келеді. Кәм тағы? Чапай Кажгалиевич. Төлеуғали ағай. Идімұқанова. Ол кісі ағылшын пәнінің мұғалімі ғой. Ағылшын пәнінің мұғалімі. Тыныштық апай кеше көргенбіз. Тыныштық апай кеше көргенбіз. Енді жаңа құрметті класстастар, сыныптастар, жаңа енді 10 ел болған жаңа ұстаздарымыз, біздің сыныптастарымыз, енді жатқан жерлер жарық болсын жаңа айтады ғой. Өлі жеріме тірі байымайды дейді. Сол кісілерді еске алып жатырық. Жаңа 4 класстасымызды, өмірден өткен жаңа ұстаздарымызды, солар иманды болсын, жатқан жері жарық, жандары жанатта болсын. Оларды бір аунап түсіп жатқан бар. Осындай біздің сыныптастарымыз, оқушыларымыз бізді еске алады екен, естеріне сақтап жүр екен деп. Сондай жағдай. Рахмет сіздерге. Осымен құрметті сыныптастар, бүгін жаңа 45 минут жаңа биология пәнінің сабағы осы аяқталды деймін. Жаңа асық отқа мынау кім? Қасаев Серік, жаңа Насир Құсайындар. Асық отсыңдар ғой. Найрекіміз екі ал. Содан кейін арқабызың басы ғой бірақ. Мархаба, Айсу, Гүлсім ағыласын тоқсан. Еріш, қызырақ қүйеріш соқандай. Құрметті сыныптастар, мына бүгін біз 2012 жылдың 25 мамыр күні Аралтөбе орта мектебінде соңғы қоңыраудан кейін осы Аралтөбе ауылында елді мекеннен тұратын класстасымыз Салауат пен Ырыстының үйінде
Әбе шаңырағында обед мезгілінде жаңа қонақта отырмыз. Үй ме ақараш? Ай құлап тұрған. Екі кісіге бір жарайды ма? Арыстан? Алып екі оны. Шопыр жігіттен бірге келсейші. Бірге бір ғана бір бақал беріп жіберсіңдер. Лешний бақал кімде бар? Бақал? Bir kasayı yüzünce. Ben olur. Ya kasayı gerek var şimdi. Kasayı yok mu? Yürüvat, kanyak қалай қарайсың? Ау. Чакай Бар бізде? Бізде жерде бар. Мына Ерболатта. Мына жерде жоқ. Қазір мода olsun kızlar söylüyor. Erkekler konuşmayın çak. Пожалуйста. Бастай беріңіз. Бастай бер. Құрметті класстастар, қош келдіңдер. Біз енді манада айттық. Өте біз қуанып жатыр. Енді 30 жылда басымызды қосып жатыр. Келмегендермен істейміз. Өте қуаныштымыз. Осылай дальнейшінде кездесе берейік енді. Бәкең мен Тимурға рахмат айтамыз. Бәріміз басымызды қосып жатыр енді. Мен жаңағы Гүлмира мұғалім де айтып жатыр. Бұндай болмай еді 23 жылда деп. Бәріңе тек тілейтін денсаулық, семья бақытын тілеймін. Балдар аман болсын. Араласып тұрайық. Қош келдіңдер енді. Бармен тамақ алып отырыңыздар. Біздің шаңырақ осы енді. Кішкене асығыста болып жатыр. Бәрін аман. Жолдасым Рыста деген. Жақын жерден алдым, туға әріге бармын. Екі қыз бір балам бар, екеуі оқып жатыр Оралда. Екі қызым. Бала үйде 9 оқып жатыр. Ал, тағы да тілек айтыла жатады. Жақын жерден алған жақсы бол. Көңілде отырайық ал. Жақын жер. Тасқұдық қой. Майда. Ішпей көр дейсің, е? Мобильда. Ішіп жатқандарын жазып алайын. Ішпей қалдық деп тағы айтып жүрсің. Неге? Қарлыға. Алдырсын. Қарлыға да. Алда барғасын жеймін. Айсұлу. Қалаға жеткізіп алып жетейін бәріңді аман есен. Ha? Алда. Böyle bir cahana var. Bir cahana var. Коньяк бірдеңе алмадың ба? Gülsüm. Жоған ары қарай беріп жіберейін, ә? Ана жаққа бері қарай түсіңдірші. Қосылып тұрмын. Ойбай. Қалай? Тек ұстап отыр ма? Қарап отырып қой енді. Серке өші серке. Ой, мес, коморы. Жоқ, ана. Ал енді біріншіден жаңа қарағым айтқан ғой, ел деген ауқатты болса, ауқатты жігіттер болса, елімізді осылай көрсетіп үлесі қосып отқан Салауат Рысты екеуіңе көп рахмет. Қашан келсек те осылай есіктері ашық, дастархандарын жайып, қуанышты қарсы алып. Мен өте қуаныштымын. Бәке, сені бұрыннан сыйлаймыз. Әрі класстасың, әрі құдалығың бар. Енді Рысты екеуміз бірінші класстан бастап бастағанбыз Жамбылдан негізі сабақты мектеп. Сондықтан мыңда бір рахмет саған, өзімнің атымнан, класстастардың атынан. Осылай бізді жатырқамай класстастар келіп жатыр деп, ол екі кісінің қазір қолынан келемет. Ол жағдай жасаудың өзі деген ерлік. Ол ер азамат болу керек. Сондықтан сен осылай өзің жанұяң емес, осы елдің қамын ойлап осылай шапқылап жүргеніңе мен өте ризамын. Сол өнерің істей берсін. Осы Рысты екеуіңіз аман болып, ұл қыздардың қызығын көріп, осылай арамызда тек жүре беріңдер. Сіздің жаңа қуаныштарыңызды бірге бөліп, бізде соған қуанып, соған бізде риза болып жүрейік. Енді құрметті сыныптастар, жаңа айтып отырық қой. Бәріміз әр жерден келіп жатырық, жиналып жатырық. Жер-жерден осы хабар естігеннен кейін мен өте қуаныштымын. Жаңа біреулер жаңа естіп алып, дұрыс әңгіме айтып, біреулер бұрыс әңгіме айтып жатыр. Біреулер жаңа ойын қайнадырады. Дей тұрғанмен жаңа бұл осылай жаңа хабар естігеннен кейін осылай келіп, ақылдасып, жиналып, осылай бір кісідей міне ауылға жаңа міне 15 шақты жиналып жатырық. Ертең Алла болса амандық болса қалада 20 шақты жинайын деп жатырық.
өте жаңағы бәрі еліміз, халқымыз, ауылымыз бәрі естіп жатыр, көріп жатыр. Әлі де арамызда отырған жігіттер бар, айтып баратын болар, енді біз соларға үлгі болайық. Осылай келіп хабар алғанда жиналып жатқандарыңызға көп рахмет. Бәрін түсінеміз. Жаңа біреулер айтып жатыр, неге жолдасымен емес, неге әйелімен емес деп. Енді бәрін де білеміз. Олай жиналғанда жақсы. Өздеріңіз білесіздер, қазір біріншіден жағдай, ол финансқа байланысты. Екіншіден, біз енді 10 жыл оқығаннан кейін бірге класстаспыз. Жаңағында енді бір-бірімізбен әңгімеміз жарасып, бір-бірімізбен жаңағындай әңгіме айтамыз, оның бәрі қалжың, оның бәрін түсінеміз. Біреудің жолдасы, біреудің әйелі, біреудің күйеуі түсінбей қалуы мүмкін. Мына жігіттер 50-ге келсе де 30 жылдан кейін не айтып отыр деген сияқты. Біздер енді өзіміз болғасын бір-бірімізге еркелеп, неше түрлі әңгіме айтамыз, неше түрлі еске аламыз. Сондықтан сондай жағдай болмасын, артымыздан ертең жаман сөз ермес, әңгіме болмасын деп осылай бір топ класстастар болып жиналып, осылай уақытын кесіп, осындай ер адамдардың тізімін жасап, осылай маған бері айтадық қой, бір кісімен бітетін нәрсе емес. Тимур бар, Айсұлу бар, Майра бар, қаладағы қыздар, Ақсұлу бар, бәріміз жиналып, Құсайын бар. Бір адам деген ол ештеңе шешпейді, бәріміз ақылдасып, бәріміз шешіп осылай жан-жаққа хабар беріп, қолымыздан келгенше ұйымдастырып жатырмыз. Мен ойлаймын, бұның бәрі деген бір тарихта қалатын нәрсе, естелік. Осылай бір-бірімізді көріп, жан-жақта жүрсек те, оның бәрін еңбегін, жемісін көріп жатырмық қой. Өткенде Ақтөбеге барғанда Серік қасап жатыр, Астанаға барғанда Ербат қарсы алып, осылай дастархан жайып қонақ қылып жатыр. Өте ризамын. Осылай бір-бірімізбен жатырқамай араласып, бір ауылдан былай айтқанда, бір ауылдың суын ішіп, шандағын жұтып, осы жерден өскен ұлдар мен қыздарымыз ғой. Әке-шешеміз бір-бірімізді таниды, бір-біріміздің жақындығымыз да бар. Сондықтан сол жақындығымыз, осы класстастығымыз ұзағынан болсын, тек аман болып жүре берейік. Былай айтқанда өмір деген зулап жатыр. Бұл қыздарымыз өсіп қалып, алдымыз деген уже үйленіп, тұрмыс құрып, семьялы болып, немере сүйіп жатсыздар. Сондықтан сол ұзағынан болсын, бәрімізге де сол жұғысты болсын деген келеді. Сол балалардың біздер енді болашағын ойлаймыз ғой. Сондықтан әркім әр жерде жұмыс істегеннен кейін әркімнің әртүрлі танысы бар деген сияқты. Бір-бірімізге сол көмекші болып, тілекші болып, өзіміз қала берсек, ол қыздарымыз соларға көмекші болып, қолымыздан келген қолғабысымызды беріп, сол көтермелеп, бір-бірімізді осы қуанышын естіп, сол класстың балдар еді, сол класстың қыздар еді деп, сондай жақсы болса, өзіміз қуанып отырамыз. Сондықтан сондай тек қуаныш жағдайлар бола берсін. Осындай тек жиындарда 30 жыл, шама келсе ертең 35 жылда, 40 жылда осылай тек арамыз үзілмей жинала берейік, алыс жақын деп, қазір деген техниканы дамымақ тұр. Осындай хабар түскенде келе беріңдер сендер. Біз ауылға келейік, осы ауылдың жігіттері қарсы алып, осындай дастархан жайып жатыр. Ертең алла осы қалаға барамыз, қалада жиналамыз. Бәрі жақсы өтінден келеді, осы бәрі сол кештің, осы отырыстың бәрі жақсы өтуі біздің өзімізге байланысты. Өзіміз дұрыстап, бәрін ұйымдастырып дұрыстап жүргізсек, бәрі сол өмірде естелік балдарымызға, қыздарымызға сол естелік болып қалады деп ойлаймын. Ертең қарап отырады ғой. Біздің әке-шешеміз мынандай болған, 30 жылдан кейін былай жиналған екен, мынандай болған екен, естеліктің тату болған екен, бәрі бірін араласып тұрады екен деп, олар да өнеге тұтып, соны үлгі қылып, солар да ары қарай жалғастырады деп ойлаймын. Өзім риза болып отырмын. Осындай айтып жатқан біздер бірінші рет келіп жатырық, осындай елеп бізді қарсы алып жатыр бәрі. Өте қуаныштымыз, ешкім ұмытып қойдық, бізді қайдан келмей жатқан жоқ. Бәрін де ұмытпай, еске алып, сол жасаған бака сценарий бойынша келе жатыр деп ойлаймын, сол өзіміз сызған, жазған. Сол бағытта жүріп, бәріміз сол аман-есен осы кешті өткізіп, сол жиынымызды аман-есен елімізге тарқап, аман-есен елімізге жетіп, семьямызға қосылып, сол аман-есен болып жүре берейік. Сол барлық жақсылық болсын деп ойлайық. Аман болайық, сау болайық. Мен қосыламын деймін бе, бір бәрін айтып жатады ғой. Жоқ айтады. Режим қалды ма не? Аяқ басқа кісі тоқтат деп. Сол бүйтіп қарадым сен. Уақыт бар ғой. Ал айт. Біріншіден салауаттар істі бұда қайырлы қоныстарың болсын. Бұда мен өзім бірінші рет келіп отырмын негізі. Ауылда келіп жүргенмен бұл үйде болған жоқ. Қоныстарың қайырлы болсын. Екіншіден енді айтып жатыр ғой бәрімізде енді школда шынында бірінші рет сендер істеп отыр дегенде кәдімгі жүрегім дүркілдейді екен. Сендерден басқа ешкім келген жоқ деді. 23 жыл болды.
мен ризамыз бәрімізге де. Мына алыстан келіп жатқандар бәріне де риза боламын. Ауылдағылар жинамай жатқанда алыстан келгенде жаман қуанасыңдар. Ауылдағыларға келмеген жар енді қалсын солай. отырып қойды. Енді мына бәрінде енді бала сүй болсындар неме шама жасқа келгенде үлкен ошақтың қожайындары Масаға қарақла. баршаға қызығын көргендей болса енді алла бұйыртса енді тағы да енді 5 жыл дейін жаңағы 10 жыл демейік звондап неткенде келе қойыңдар кездесе берейік. Болашағылардың қызықтарын көріңдер, аман болыңдар бәрінде. Немерелердің қызықтарын көріңдер. Осылай тек өмірлерің тек қуанышпен жаңағы кездесумен немен өте берсіңдер. Сол үшін. айтқаның келсін. Al alayım. Жабақ ол. Alayım. Murtadım yok. Dagan seçin. Murtadım mı alalım bunda bulmayın. Сәке бала. Ayağımda bırak buradaylar. Bağımdayım.